Атырауда көп балалы және мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған аналар жиналды. Пәтерден пәтерге көшуден шаршадық деген олар облыстық әкімдік алдына келіп баспана беруді талап етті. Айтуларынша мемлекеттен жыл сайын түрлі бағдарлама іске асырылады, бірақ әлі күнге дейін соның шапағатын көре алмай отырмыз дейді. Ал шенеуніктер болса, аналардың бұл талабын орындау үшін баспана кезегін бұза алмаймыз деп кесіп айтты. Әкімдік алдына жиналған бір топ ана талай жыл өтсе де бақытты отбасы бағдарламасының шапағаты бұйырмай ақ қойды деп ашулы. Көбі 10 жылдан астам уақыт пәтер кезегінде тұрғандарын, бірақ тізім мүлде жылжымайтынын айтады. Салдарынан жалдамалы пәтерді жағалап жүрміз дейді аналар. Ал кейбір әйелдер сал ауруына шалдыққан баламызбен жиі пәтер ауыстыру тіпті қиын деп отыр. Ауру бала бағып атқан анамын, я бізде деген ауру баламен квартира алмайды, квартирадан шығындар деп айтып атыр. Сонда біз қайда келеміз? Сонда акиматқа келіп қонайық бәріміз. Төрт баламен ана Күттай баламды алып келдім. 13-тегі бала деген ол жүрмейді, аутизм ол деген. Не істейміз біз? Үй берсін бізге деген. Бақытты отбасымен үй алайықшы. Тегін үй біздерге керек емес. Тегін үй біз сұрап атқан жоқпыз. Өзіміз төлеу үшін, өзімізге қалу үшін сол үйді алмыз келеді. Мен мысалы әкемнің үйінде тұрғанмын. Басқалар бар енді, бана квартира жалдап тұрған аналар бар. Облыстық әкімдік алдына жиналған 40-қа жуық ананың талабын тыңдауға тұрғын үй секторының меңгерушісі шықты. Маманның сөзінше, қазір осы бағдарлама арқылы 300-ден аса отбасы кезекте тұр екен, ал тізім заңға сәйкес кезең-кезеңмен жылжып жатыр дейді. Атырау қаласы бойынша осы тамыз айынан бастап бақыт отбасы Атырау бағдарламасы басталды. Былтырғы жылы бақыт отбасы бағдарламасына тапсырған азаматтар 360 адам отбасы банкіге құжат тапсырған. Соның құжаттары бірінші кезекте қаралатын болады. Біз бастапқы 69 адамның тізімін осы банкке төлем қабілеттілігін анықтау үшін жібердік. Бұл жерде жеңілдетілген бағдарлама, бұл жерде бастапқы жарна жоқ, 5%-мен беріледі. Бірінші және екінші нарықтағы пәтерлерден алуға мүмкіндіктері бар. Алайда әкімдік өкілінің бұл жауабы жиналған аналардың көңілін көншітпеді. Олар бақытты отбасы арқылы үй алуға шенеуніктер қол қабыс етсе дейді. Жұлдыз Тілеухан, Фархат Тәжібаев, Информбюро, Атырау облысынан.